Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мейрамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Байқадам ауылында тағы шу. Қыс бойы қармен арпалысқан халық қандай мәселеге тап болды. Қала көшелерін су алып, тұрғындарға қатынау қиындап кетті. Су басқан жолдарды кім тазартады? 2000-ға жуық пираттық дисклер тәркіленді. Заңсыз жолмен ішімдік өндіріп, саудалап жүргендер кімдер? Көлеңкелі бизнеспен айналысатындарға қандай жаза қолданылады? Қыс бойы қардан көз ашпаған Байқадам ауылының көктем келсе топан сумен арпаласатын түрі бар. Үйткені үйлердің маңайында жиналып қалған ағылпа екі күннен бері еріп тұрғындарды әбігерге салуда. Қазір ерген қар суы малғора мен автокөлік тұратын жерге кіре бастаған. Біздің түсірілім тобы қарғұрсауынан әлі шықпаған Байқадам ауылына тағы да барып қайтты. Остан бір ай бұрын арнамыздан көрсетілген Байқадам ауылындағы жағдай әлі өзгермеді. Қардың қалыңдығы да баяғы қалпында. Тұрғындар ақылпаны толықтай шығарамыз деп өдеткен шенеуніктер облыс әкімі аудан орталығына барат дегенде ғана көшелерді тазартқанын айтады. Оның өзінде қарды дәл үйлердің маңайына үйіп қойған дейді. Бойы түні бойы тазалады. Соңғы әкім Қарағанды облысының әкімі өтті. Қарапайым біз халық қалдық. Бізге үйіп-үйіп тастады қарды. И біз қайтадан мұны қалдық, қазір көктем келді, мұны суға батып атырмыз. Екі күннен бері еріген қар суы әзірге мал қораға ғана кіре бастаған, бірақ халық 2 метр қар алынбаса, судың 1-2 күнде үйге кіруі де ғажап емес дейді. Үйімді суға кететін түрі бар, ешқандай үкіметтің көмегі жоқ. Сосын ар жағы іргені жыртып тастады ғой. Енді не істейік оны? Жырмағанда. Айтса тұра су алып кетеді мына жерді. Мал кіретін жер ғой. Ана немен төгеміз? Мына жерге ше. Әкімдіктегілер үй маңындағы қарды тазалау тұрғындар өздері міндетті дейді. Сондықтан техниканы да халық өзі жалдау керек екен. Ал баспаналарын су басып қалса, көмек көрсетуден қашпаймыз деп отыр. Сөтлет, бұл жерде әр есіктің алдынан қарын алу, есіктің алдындағы жиналған суға көзін ашып, суды жаңағы центральный арықтарға ағызу, ол әр азаматтың өзі, әр тұрғынның өзі азаматтық міндеті болып саналады. Қыс бойы қар құрсауында болған Байқадам ауылының бүтіндей бір көшесіне қауіп төніп тұр. Әсіресе күн күрт жылып, қар ерісе, ауылдың кіреберісіндегі үйлер қатты зардап шегуі мүмкін. Ал 68 елді мекені бар. Бұқар Жырау ауданын қардан аршып жатқан ауыр техникалардың аталған елді мекенге қашан жетері белгісіз. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көктем мезгілі көлік жүргізушілерінде әбден әбігерге салды. Қала көшелерімен темір тұлпар түгілі аяқ алып жүрудің өзі қиын. Октябрь ауданына қатынайтын кейбір қоғамдық көліктері су басып қалған жолмен тіпті жүрмей қойған. Толығырақ келесі бейне материалда. Арип Омаров 20 жылдық тәжірибесі бар көлік жүргізушісі. Октябрь ауданының тұрғыны квартал ықшам ауданымен жүру көптеген қиындық тудыратынын айтады. Тіпті осы жолмен жүргелі 3 ай сайын көлігін жөндеуге тура келді дейді. Оның үстіне қармен қоса кеткен жолдар қоғамдық көліктердің қызметіне де кедергі келтіретін көрінеді. Жол түлкі, білмеймін, танкілер ғана жүріп жатыр енді, былай қарасаңыз. Мен мынау ужасно, каждый 3 ай сайын ремонт жасаймыз, ходовка бәрін жүреміз. Маршрутниктер қиын. Соң кесірінде мына жермен жүрмейді де кейде маршрут вообще. Тосып тұрғаның бір сағат, екі сағат олар ғана жолдарына жақсы жолмен айналып кетеді. Ағымдағы жылы облыс бойынша 180-ге жуық елді мекен суға кету қаупі бар деп төтеншеліктер дабыл қаққан болатын. Тіпті сақадай сайланып отырмыз деп те хабарлама жасады. Алайда қала бойынша еритін қардың мөлшерін есептей алмады ма, әлде қала тұрғындарының жағдайы алаңдатпады ма, әйтеуір қала көшелерінің басым бөлігін су алып жатыр. Мына көшелермен жүрсеңіз резеңке аяқ киімнің өзіне су оп-оңай өтіп кетеді. Адам түгіл көліктердің өзі әупірімдеп жүр. Ал жер кепкенге дейінгі осы көше тұрғындардың жағдайын елестете беріңіздер. Бұл ықшам аудандағы су басқан жол жалғыз емес болып шықты. Октябрь ауданының бір қатар орталық көшелері де су астында қалыпты. Магнитогорская көшесіндегі негізгі жолды да су басып, тұрғындар ендігі аялдамаға емес, одан әрі 200 метрдей жерден түсіп, айналып өтіп жүрген көрінеді. Ал көліктер болса тротуарға шығып, амал тауып қатынап жүр екен. Мына жолдың бәрін су алып кетіп, өте алмай тұрмын, ары қарай өтуім керек еді. Тіпті жолда өтетін жер жоқ, аяғымнан шалқып тұр.
Естеріңізге сала кетсек, осыдан бірнеше апта бұрын Зональная көшесін су алып, тұрғындар шағымданып, құзырлы мекемелерге де барған болатын. Ал бүгін орталық Гоголь көшесіндегі жолдың жағдайда сын көтерме қалды. Екі апта ішінде ешқандай өзгеріссіз қалған көшелерді қазіргі таңда барынша тазартып жатқанымен толық тазарту мүмкін емес дейді Шолпан Жүсіпова. Начал копать, увидел трубу, вместо того, чтобы ее сохранить, оставить и так далее. Біздің жылдағы басты проблемамыз жолдарды су басу. Барынша жұмыс жасап жатырмыз. Алайда толық қаланың барлығын тазартып үлгермеудеміз, себебі қала ауқым үлкен. Ал нақты Зональный көшесі бойынша айтар болсам, ол көше бірнеше мәрте тазаланды. Алайда су ағырларды кезінде асфальтпен жауып тасталып, енді суда ағызатын жер жоқ. Ағымдағы жылы қала бойынша 101 жол жөнделет деп жоспарлануда. Алайда аталмыш жолдар жөндеу көргенімен сапасы әлі де қала тұрғындарын алаңдатады. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласы бойынша заңсыз жолмен жасалып саудаға түскен 2000-ға жуық пираттық дискімен 309 ішімдік бөтелкелері тәркіленген. Бұл бір ғана жедел тексеріс шарасының нәтижесі. Облыстық мемлекеттік кірістер жөніндегі басқарма көлеңкелі бизнестің ошақтарымен күрес нәтижелерін ақпарат құралдарына жария етті. Теміртау қаласының тұрғыны лицензиясыз алкоголь ішімдігін өзінің көлік тұрағында сатқан. Бағасы төмен, сапасы жоғары деп саудаланған ашы сусынға халық тарапынан сұраныстар жоғары болған. Құзырлы органдардың тергеу әрекеттерінде анықталғандай теміртаулық саудагер коньяк, виски сынды элиталы алкогольді сусындарды заңсыз жасап шығарғандығы дәлелденіп отыр. Были фурнитуры, то есть колпачки. Тәркілеу барысында этикеткалар, воронка, бутылка, жалпы айтқанда ашы сусында құйып сатуға арналған барлық жарақтар табылды. Бұл іс бойынша тергеу жұмыстар жүргізіліп аяқталды. Теміртау қаласының тұрғыны сот шешімі бойынша тұтқындалып, бір жыл 6 айға бас бостандығынан айырылды. Табылған барлық өнім тәркіленді. Жаңбырдан кейінгі саңырауқұлақтардай қаптаған көлеңкелі кәсіппен мемлекеттік кіріс департаментіндегі бірнеше бөлім қадағалап күресуде. Мысалға, соңғы тексеру шараларында заңсыз сатылымдағы 2000-нан астам DVD дисктер тәркіленген. Заңсыз шығарылған тауарлар үшін екі азамат ұсталып, жауапқа тартылды. Бұл азаматтарға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Жалпы 103 мың теңге әкімшілік айыппұл салынып, ұстау барысында табылған өнімдер тәркіленді. Ағымдағы жылдың алғашқы айында Қарағанды қаласында контрафактілік іс бойынша 16 азамат тіркеуге алынып, 8 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Қазіргі таңда құзырлы органдар меншік құқықтарын қорғау мақсатында сауда орындарының әкімшілігімен келісімге отырып, заңсыз өнімдерді сатушылармен күрес жүргізуде. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әйгілі ісмер Ырза Тұрсынзада Қарағандыға келіп шеберлік сыныбын өткізді. Тігін шеберінің YouTube-тан ашқан этнодизайнерлік арнасы да бар. Ырза Тұрсынзада республикалық алтын сапа, аманат және халықаралық конкурстарда жеңімпаз атанған. Бүгінде Ырза апайдың өнерін қазақстандықтар ғана емес, шетелдіктер де үйренуде. Ырза Тұрсынзада құрақ-құрап ойып-ойып сырмақ сырады. Түрлі бұйымдарды ұлтты үлгідегі нақыштармен безендіреді. Ісмердің айтуынша, этнодизайнда терең философиялық ұғымдар сіңіскен. Өзара кикілжіңге келген ерлі-зайыптыларды құрақ көрпеге жатқызған. Құрақ көрпе ұрпақ көбейтіп, ынтымақ бірліктің үлгісі саналған. Ал қазақтың ойуында халықтың нотасы, музыкасы, арман-қиялы жатады. Ұлттың жазу шеберлігі де осы ою арқылы қалыптасқан. Сондықтан әрбір ұлттық бұйымда халықтың бай фантазиясы бар. Шебердің өнерін америкалықтар, жапондар түрлі мемлекеттен YouTube арнасы арқылы үйренуде екен. Ұлтымыздың әлі жаңағы мақтанып айтатын, ауыз толтырып айтатын талай өнеріміз бар. Сондықтан да бүкіл қыз-келіншектерді мен ең алдымен осы өнерді үйреніңіздер. Бір жанұяның жыртығын жамайтын өнер бұл. Бүкіл дүйім адамзат ол менің өнеріме қызығып жатқан жоқ, ол қазақтың ұлттық өнеріне қызығып жатыр. Наталья Воротынская Теміртаудағы жаңадан ашылған шебер тігін цехының басшысы. Наталья Ырзапайдың өнерімен бұрыннан таныс. Сол себепті тәжірибе алмасып, ісмердің тігін үлгісін болашақта өздерде қолданбақ. Теміртаудағы шебер цехы киіз үйден түрлі бұйымдар жасайды. Болашақта әртүрлі тігін өнімдерін шығаруды жоспарлауда. Ырзамен мен Астанадағы шеберлер жәрмеңкесінде танысқанбыз. Мен Ырзан технологиясын, идеясын үйреніп, өзімізде пайдалансақ деймін. Шебер цехы бұрын ашылған, ал Теміртауда енді ғана ашып, жұмыс атқарып жатырмыз.
Арза Тұрсынзаданың коммерциялық тренинг сабағы өте қымбат. Алайда Аманат қайырымдылық қоры мен Нұр Отан партиясы облыстық филиалының қолдауымен шеберлік сабағы тегін ұйымдастырылды. Шеберлік сабағына негізінен мүмкіндігі шектеулі жандар, ісмерлер мен жастар жиналды. Олар Арза Тұрсынзаданың көрсеткендей алдағы уақытта аталмыш қолөнермен шұғылданып, кәсіп ашуды көздеуде. Жаңабек Наров, Жаслан Мақлыбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахармызда ағымдағы жылы 1200-ге жуық адам кәсіпкерлік негіздері бойынша білім алды. Қоғамдық сенім жобасы аясында бүгінде жастарға барлық жағдай жасалуда. Қарағанды мемлекеттік университетінде өткен семинарда соның бір дәлелі. Басқосуға атамекен жеке кәсіпкерлер палатасының өкілдері банк басшылары мен заң қызметкерлері қатысқан болатын. Тренингте студенттер бизнес саласын қырсыр меңгеруге мүмкіндік алды. Аталмыш семинарларда қалт жібермеуге тырысатындардың бірі Абылай Жетпісбаев. Азамат болашақта өзінің шағын кәсіпкерлігін ашқысы келетіндігін айтады. Болашақ бизнесін тіпті жоспарында дайындап қойған көрінеді. Мақсатына қол жеткізу үшін күн сайын білімін арттырып, шеберлігін шыңдауда. Семинар прошел очень хорошо. Я много узнал. Семинардан мен көп нәрсе оқытым. Болашақта өзімнің кондитерлік өнімдер шығаратын зауытымды ашсам ба деп отырмын. Әзірге бұл тек жоспар ғана. Дегенмен жақын арада іске асады деп ойлаймын. Сол себепті де бос уақытымды тиімді өткізуге тырысамын. Мәселен, аталмыш тренингтерге көбірек қатысамын. Басқосу барысында мамандар жастармен пікір алмасып, өз іс-тәжірибелерімен бөлісті. Бүгінде қоғамдық сенім жобасы аясында жастарға көптеген жеңілдіктер жасалуда. Атап айтсақ, жас кәсіпкерлер 6% бен 5-6 жылға дейін 18 миллион теңге көлемінде микронесие ала алады. Және де жоба аясында 3 күндік тегін оқыту жүйесі де бар көрінеді. Бұл жас кәсіпкерлерге таптырмас мүмкіндіктердің бірі дейді сала мамандары. Все обучение ведется абсолютно бесплатно. И кроме того, палата предпринимателей вот в рамках нефинансовой поддержки оказывает услуги. У нас сейчас новый офис на Ермекова 29 в районе вокзала, открыт центр обслуживания предпринимателей, очень большой зал, где вы можете получить консультации по принципу одного окна. Сонымен қатар семинар барысында бизнесті дұрыс тіркеу, жеке кәсіпкерлікке жел телімдерін алу, құрылыс жүргізудегі туындаған мәселелер бойынша заң қызметкерлері тарапынан түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Қоғамдық келісім жобасы аясында біз Қарағандының көптеген жоғарғы оқу орындарында бизнесті құруда туындайтын мәселелердің алдын алу бойынша түсіндірме жұмыстар жүргіземіз. Сонымен қатар аталмыш жоба аясында кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығында ашық есік күндері ұйымдастырылып тұрады. Егер де қандай да бір сұрақтар бар болса, 55 90 20 немесе 40 09 69 номерлері бойынша хабарласуға болады. Аталмыш кездесулер алдағы уақытта шаһарымыздың барлық жоғары оқу орындарында өткізілмек. Басты мақсат жастарға бизнес жүргізудің қыр-сырын үйрету, дейді мамандар. Айнұр Бержанқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Грек-рим күресінен қаламызда ашық біріншілік жалауын көтерді. Алия Молдағұлова атындағы спорт мектебінің алғашқы басшысы Бақдаулет Орбисиновты еске алу турниріне облыс бойынша 100-ден аса спортшы қатысты. Кілең мықтылар жиналған сайыс туралы толығырақ Айдар Дәуренұлы баяндайды. Бұл жарыста күрес әліппесін жаңашқан балдырғандармен қатар үлкен додаларда топ жарып жүрген спортшылар да бар. Солардың бірі жас болса да біраз белесті бағындырып үлгерген Дәулетбек Ерасыл. Грек-рим күресімен 7 жыл айналысып келе жатқан татами шебері осы додада Әлия Молдағұлова атындағы спорт мектебінің намысын қорғайды. Айтып өтер болсақ, жас балуан көптеген жарыстың төрінен көрініп жүр. Шет мемлекетте өткен халықаралық турнирде алтыннан алқа тақса, республикалық облыстық додаларда бірнеше дүркін чемпион атанған. Енді жас спортшы сәуір айында болатын халықаралық турнирге дайындалмақ. Бүгінгі жарыс туралы мен жарыс шақты өтіп жатыр және бұл жарысқа жақсылар да қатысып жатыр. Жай мықтылар ғана жеңсін деп тілеймін. Мен өзім бұл спортты өзім бұрында телевизордан көргеннен кейін осы спортқа қызықтым және бұл спортқа ағам қатысқан еді. Бұл жарысқа 2004-2005 жыл аралығындағы жас спортшылар қатысып, 12 салмақ дәрежесі бойынша бақтарын сынауда. Жарыстың бас төрешісінің айтуынша Теміртау мен Жезқазғаннан келген оғландар дода басталғаннан бастап ерекше көзге түсіп, жақсы нәтиже көрсеткен. Ашқан мектеп 1972 жылы соғысының ең алғашқы Қазақстан бойынша бірінші спорт интернат. Бұнда көптеген соғысының қолынан өткен балалар қазір үлкен-үлкен
спортсмендер болды, үлкен-үлкен адамдар болды. Қазір енді біз осы 2004-2005 жылғылардың ортасынан жарыс өткізіп жатырмыз. Осы интернатқа іріктеу балалары. Жылда біз 15-16 бала аламыз, соның ішінен іріктеп осы жарыстың ішінен жақсы балаларды интернатқа түсіреміз. Жарыс жеңілпаздары медальдармен қатар бағалы сыйлықтарға ие болды. Айтып өтер болсақ, осы додада оң нәтиже көрсетіп көзге түскен спортшылар Әлия Молдағұлова атындағы спорт мектебінің сапына алынатын болады. Айдар Дәуренұлы, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахармызда ішкі істер органдары мен күштік құрылым қызметкерлері арасында қоян-қолтық жекпе-жектен облыстық чемпионат өтті. Қазақстан полиция қызметінің 25 жылдығымен Наурыз мейрамына арналған жарыста спортшылар 9 салмақ дәрежесінде күш сынасып, өзара жеңімпаздарды анықтады. Облыстық турнирге аймағымыздың түпкір-түпкірінен келген 130-дан астам ішкі істер органдары мен әскери саланың қызметкерлері қатысты. Қоян-қолтық ұрыс әдістерінің күнделікті іс-тәжірибелерінде қолданып жүрген қатысушылар да бұл чемпионатқа жақсы дайындықпен келгені көрініп тұр. Сол себепті де татами төрінде өткен әр кездесуде бәсекелестік жоғары болды. Бүгін міне қоян-қолтық ұрысынан жарыс өтуде. Бұл әрине біздің ең басты міндетіміз. Полиция қызметкерлерінің басты міндеті бұл жарыс. Полиция қызметкерлерінің дайындықтарын, шеберліктерін үлкен шыңдайды деп ойлаймын. Өте үлкен үлесін қосады деп ойлаймын. Барлық жарысқа қатысушыларға сәттілік. Қоян-қолтық жекпе-жегі құқық қорғау саласы мен күштік құрылымдарда қолданылатын негізгі ұрыс түрі. Халықаралық тәжірибеде бұл жекпе-жек әдістерінің қорғаныс саласына нағыз керекті спорт түрі деп әлдеқашан мойындалып қойылған. Айта кетейік, Қарағанды аймағының өкілдері соңғы 9 жылда қоян-қолтық ұрыстан республикалық халықаралық чемпионаттарда жеңіс тұғырынан түсіп көрмепті. Полиция қызметкерлері ол қай салада болсын, жоғары деңгейде спорт дене шынықтыру жағынан жоғары деңгейде болу керек. Өйткені халықтың, елдің жергілікті олардың құқығын қорғай отырып, мүлкіне тигізбей, соны қорғай отырып, халықтың құқығын қорғайтын қызметкерлер осы полиция қызметкерлері. Қарағандыда өткен бұл біріншілік тек іріктеу кезеңі ғана. Ұйымдастырушылар алқасы тамыз айында өтетін кезекті облыстық чемпионатта үздік шыққандардан республикалық бәсекеге құрама жасақтамақ ниетте. Ал аталған турнирде 100-ден жүйрік шыққандарға мадақтамалар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге осы. Егер қызықты жаңалықтарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Сондай ақ жаңалықтардың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.